Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Үрпіш Әмір. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қазақтың тағы бір ұлттық тағамының түріне жататын нан салма тағамын жасайтын боламыз. Ал сіздер видеоның соңына дейін көрмей тұрып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен етімізді алып, кубик тәрізді сетіп тұраймыз. Тым қатты ірі емес, видеодағыдай кішкене кішілеу етіп тұрау керек. Мендегі жылқының еті. Етім майсыз болғандықтан қасына кішкене құйрық май қосып тұрадым. Пиязды да майда етіп ұсақтап тұраймыз, және бұл тағамға мен әдетте 2-3 пияз қосса, мен 2-есе 4-5 пияз көп етіп қосамын, сонда дәмдірек болып шығады. Ал картоптарды да көп етіп тұраймыз. Жалпы нан салмаға қосатын барлық затыңызды осылай 4 бұрышты етіп кішілеу көлемде тұрау қажет. Құрғақ қазанымызға сұйық майды құйып, жақсылап қыстырамыз. Бұл тағамға әдетте май көбірек құйылады, оның себебін алдағы уақытта көресіздер. Енді ет пен майымызды салып, 2-3 минуттай қуырамыз кішкене қызарғанша. Осылай кішкене еттер кішірейіп, шеттер қызара бастайды. Осы кезде пиязды салып, тағы да араластырып қуыра бастаңыз. Жақсы түс беру үшін, дәм беру үшін томатный паста, осындай немесе қызартатын қызанақ қосып, тағы да араластырып қуырып жіберіңіз. Пияз кішкене қызарғанға дейін қуыру қажет, шамамен 2-3 минут уақытыңызды алады. Одан кейін үстіне сәбізді, картопты және тұз қосып, тағы да араластырып қуырамыз. Бұл жерде сәбіз бен картопты пісірмейміз, тек майға шылатып, кішкене қызарғанша тағы да 3-4 минуттай қуырамыз. Енді үстіне су құямыз. Осы жерде маңыздысы, суда осы ет пен көкөністеріміздің барлығы толықтай батып тұруы қажет. Яғни біз ет піскенге дейін 1-1,5 сағатта баяу отта қоямыз. Сол кезде артық сулар тартылып, бетіне кішкене майы шығып тұруы қажет. Қайнап шыққан соң лавр жапырағы мен қара бұрыш қосамыз, жалпы өзіңізге ұнайтын дәмдеуішті қоссаңыз болады. Баяу отта кішкене қақпағын ашып, бір-бір ет піскенге дейін қалдырамыз. Енді қамырлы үшін жұмыртқа, су, тұз қосып, тұзы ерігенше араластырып алыңыз. Сосын үстіне ұн қосып, кішкене қаттылау қамыр илеңіз. Жалпы сіз беш бармақта ет асқан кезде қандай қамыр илесеңіз, мұнда да дәл солай қамырды илейсіз. Енді кішкене демалдыру үшін 5-10 минутқа бетін жауып қоямыз, және қайтара екінші рет илейміз. Сонда қамырдың июі жақсы қанып, сізде мінсіз қамыр пайда болады, жайғанда да ыңғайлы болады. Осы жерден бірден 2 зуалаға бөліп, жаюға ыңғайлы болу үшін тағы да 10 минуттай шамасына демалдырамыз, сонда кішкене қамыр жұмсарады. Қамырды жаятын кезде бастапқы кезде көбірек ұн сепкен дұрыс, сонда сіз соңына қарай үлкен қамыр болған кезде қайта-қайта ұнды сеуіп, жаңағыдай қиналып жатпайсыз. Менің каналымда қамырды тез және біркелкі жаюдың бірнеше тәсілі бар, сіздерге төменде сілтемесін тастап қойдым. Қамырды кесетінің алдында жабысып қалмау үшін осылай ұнды сеуіп алыңыз, және оқтауыңызға қайта орап, қамырдың екінші бетіне де ұн тию үшін 1-2 айналдырып жіберіңіз, сонда екінші бетіне де ұныңыз тиетін болады. Енді оқтауымызға қайта орап, орта бөлігінен кесеміз. Нан салманың қамырын кеспе сияқты емес, одан әлде қайда ірі етіп тұраймыз, шамамен көлемі 1 сантиметрдей. Осылай видеодағыдай турап шығамыз. Қатты бір-біріне жабысып қалмау үшін аз-аз бөліктен турап, арасын ажыратып отыру қажет. Міне осылай кішкене жақсып сілкіп-сілкіп жіберсеңіз, арасы жақсы ашылады.
Қамырлардың арасын осылай кішкене ашып, жайып қойыңыз. Бір-бірінің үстіне үйіп қойуға болмайды, әйтпесе жабысып қалады. Егер де алдын ала қамырды кесіп қоятын болсаңыз, міндет түрде астына мата дастархан қойыңыз, ауа өтетін. Не осы сәтте біздің бетіне құятын салмамыз пісті, қараңыздар суы әлде қайда тартылған. Бетіндегі шығып тұрған майын байқадыңыздар ма? Біз дәл осы майды жаңағыдай қамырдың арасын жағатын боламыз, сондықтан да бұл тағамға май кішкене көбірек қосылады. Байқадыңыздар ма? Майын осыны алып жағатын боламыз. Қамырды пісіріп алатын ыдысымызға суды құйып, тұз салып қайнағанын күтеміз. Су қатты қайнап жатқанда үстіне қамырларды саламыз. Әр салған сайын арасын ашып отырыңыздар. Әйтпесе ыстық суға түскен қамыр бірден түбіне шапсып қалуы мүмкін. Міне, әр қосқан сайын мен осылай бірден араластырып отырамын. Енді қайнағанын күтеміз, бетін толықтай жабыңыздар. Міне, көтеріліп осылай қайнап шығады. Арасында 2-3 рет ашып, жаңғыдай араластырып тұрыңыз қамырды түбіне қатты жабысып қалмауы үшін. Және осы кезде дәмін тұзын көріп алсаңыз болады. Осылай қайнап шыққаннан кейін қамырдың пісуі 4-6 минут аралығын алады. Ол сіздің қамырыңыздың қалыңдығына байланысты. Менде орташа көлемде шамамен 6 минуттай тұрды. Енді піскен байқаймыз. Қамыр жылтырап және қолмен үзген кезде қолыңызға жабыспаса, бірден жақсы бөлінсе, тісіңіздің арасына жабыспаса, ол қамыр пісті деген сөз. Енді шолпыңызбен ақырындап суын ағызып алыңыз. Осы ыстық қамырымызды салғаннан кейін бір-біріне жабысып қалмау үшін бірденнен артынан жаңағы салмамыздың бетіндегі майды сүзіп алып, шөміштің көмегімен арасына жағып шығамыз. Сонда қамырыңыз бірденнен жабысып қалмайды. Міне осылай араларына жағып шығыңыз. Көп кісілер беш бармаққа қарағанда осы нан салманы өте жақсы көреді, себебі мұндағы май мен қамыр бір-біріне өте жақсы үйлесіп, сондай әдемі дәм береді. Енді жақсылап майлап болғаннан кейін қалған салмасын бетіне осылай қойып шығыңыз. Достар, осымен біздің тағамымыз дайын, енді дастарханымызға ұсынамыз. Бұл тағамды әр өңірде әртүрлі атайды. Нан салма дейді, кейбір жерлерде аймаш, жаймаш, нан сүзбе, май күлше деген сияқты сондай қызық атаулар бар. Сіз қай өңірденсіз, сіз жақта бұл тағамды қалай атайды төменде пікірде бөлісе кетіңіз. Мен үшін өте қызық. Басқа оқырмандар үшін де қызық болатынына сенімдімін. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмір, келесі видеода кездескенше.